Сәлеметсіз бе? Сіздер мен Нұрын Жырасинга деп атындағы Маңғыстау гуманитарлық колледжі. ИБО 701 тобының студенті Қашаған Уақ не? Бүгінгі ашық сабағымыз тақырыбы 1 мамыр Қазақстан халықтарының бірлігі күні. Әрі бұл күн Қазақстан халқы үшін ең ірі мерекелердің бірі болып саналады. Еліміздің барлық өңірлерінде дерлік 1 мамыр тойланады. Бұл мерекеде де өзіндік мақсаты бар. Ел ішінде түрлі ұлт пен дін өкілдерінің бір-біріне деген сый құрметін арттырып, татулықты, бірлікті, ортақ құндылықтарды насихаттау. Бірлік болмай, тірлік болмас деген атам қазақ. Берекені көздеген ел мерекелік жасаудан жалықпаған. Береке бастауы бірлік, ел ішін тату тірлік. Қағидасын ұстанған ел үшін бұл мейрамның орны ерекше. Жыл сайын атаулы мерекеде Қазақстан аумағында тұрып жатқан 130-ден астам ұлт пен ұлыс өкілдері киелі қара шаңырақта тату тәтті, береке мен бірлікте бейбітшілік пен ынтымақта өмір сүріп жатқандығын тойлайды. Еліміздегі этностар бұрынғыдан да жақындастыру үшін бүкіл Қазақстанда жаппай патриоттық шерулер өтеді. Осы мерекенің өзіндік тарихы бар. 1 мамыр Қазақстан халықтарының бірлігі күні 1995 жылдың наурызында дүние жүзіне үлгі болып отырған ұлт аралық татулық пен тұрақтылықтың феномені Қазақстан халықтары ассамблеясы құрылды. Бұл ешбір елде болмаған ерекше саяси маңызы зор құрылым. Ассамблея 365 мүшесі, 471-ден астам республикалық өңірлер, облыстық, қалалық ұлттық мәдени бірлестіктері 500-ге жуық кіші ассамблея мүшелерінің бастарын біріктіріп, біздің ортақ үйіміз Қазақстан шынайы достықты қамтамасыз етіп келеді. Қызықты мәлімет. Өзара түсіністік, ұстамдылық, әртүрлі ұлттар өкілдерінің рухани және мәдени құндылықтарына құрметпен қарау әдебі барлық этностарға ортақ жалпы халықтық идеалдар мен қасиеттерді қалыптастыруға әсер етті. Нәтижесінде әрбір ұлт конституциялық құқықтық санама негізінде өзіне дән этностық ерекшеліктер ақтай отырып, Қазақстанның қоғамдық құрылымына үлестісін себілді. Қорытындылай келе, Қазақстанның саяси жүйесінде маңызды тұлға болып табылатын ассамблея бүгінгі таңда барлық этностар мүддесін ортақ қазақстандық мүддеге айналдыруды, ұлттық ерекшеліктеріне қарамастан барлық азаматтардың құқығы мен еркіндігін сақтауды қамтамасыз ететін институт ретінде толығымен қалыптасты. Қазақстанда тұратын барлық ұлттар мен этностар қалыптасыған ел бірлігі мен тұрақтылықты сақтауға бағытталған қазіргі мол тәжірибеде этносаралық проблемаларды шешуге әлемдік тәжірибеде енуде.